Бүгін Алматы облысында халықаралық Абай клубының негізін қалаушы жазушы Ролан Сейсенбаевтың «Менің 100 кітабым» атты топтамамен бірнеше туындысы қалың оқырманға жол тартты. Әбу Насыр әл-Фарабидің, Жүсіп Баласығұның, сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаевтың ой толғауларына арналған басылымдары 5000 данамен жарық көрді. Сонымен қатар бұл кеште журналист Әділхан Сахариевтің де тұңғыш кітабы таныстырылды. Кентавр синдромы деп аталатын туындысының жарық көруіне Ролан Сейсенбаев өз үлесін қосыпты.